Женістің 72 жылдық мерамын Жамбыл облысындағы ел жұрта кең көлемде тойлап жатыр. Бүгін таңертең облыс басшылығы, ардагерлер, қала тұрғындары және жастар жиналып, жылдағыдай мәңгілік алауға гүл қойды. Майдангерлер рухына тағзым етті. Бір минуттық үнсіздік жариялап, опат болған сарбаздарды еске алды. Ал дәл қазір мамыр саябағында ардагерлерге арнап сарбаз ботқасы пісіріліп жатыр. Онда әскери қойылымдар көрсетіліп, майдан әндері шырқалады. Мерекелік шарадан меншікті тілшіміз Руслан Бақытбекұлы тікелей қосылымға шыққалы тұр. Қайырлы күн, Руслан. Жамбылдықтар жеңіс мерамын қалай тойлап жатыр? Армысыздар, марал мерам жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Ұйымдастырушылар бүгінгі күнге бір ай бұрын дайындалған, таңертеңнен ерте басталған шаралар легі бірінен кейін бірі жалғасып жатыр. Қаладағы 71-де ескерткішке гүл шоқтарын қоюмен басталған мереке салтанатты шеруге ұласты. Оған 7000-нан астам адам қатысты. Әсіресе орталық достық алаңына жиналған жұрттың қарасы қалың. Онда театрландырылған қойылымдар қойылып, әскерилер дайындықтарын көрсетті. Бір мезетте 200 жұп майский вальс бейін биледі. Мерекелік шарада оңтүстік әскери қолбасшылығының әскери бөлімдерінің сарбаздары, ішкі істер департаментінің қызметкерлері, әскери кафедраның білімгерлері, мамандандырылған колледждің курсанттары, жалпы білім беру мекемелерінің оқушылары сап түзеді. Ал мына біз тұрған саябақта ардагерлер мен дала қонақтары үшін сарбаз ботқасы дайындалып жатыр. Табиғат аясында үстелдер мен орындықтар қойылып, дастархан жайылған. Қарт майдангерлер тағамнан дәм татып, сұрапыл соғыстың қым қиғаш сәттері мен бастарынан өткен қиындықтарын еске түсіріп отыр. Тәжірибелі аспаздар әскери тағамды әзірлеу әдісімен бөлісіп, 500-ден астам адамға арнап дастархан жайды. Айта кеткен жөн, бүгінгі таңда облыста 128 Ұлы Отан соғысының ардагері болса, оның 68-і Тараз қаласында тұрады. Мейрам құтты болсын. Еліміз, ел үшін, халқымыз тыныш болсын. Аман есен сау сала. Қаңғар заманда ойнап, күліп, шалқып, Қазақстанның қайнап, өсіп, жарқырап, жалтырап, жақсап, көрле білуіне өте қорсын мен. Сұрапыл соғыс құрсын. Бейбіт өмірге кірістік. Құлайыз, бейшілігіміз, тыныштығымыз адал болсын, әділ болсын. Ашық аспан астындағы асхананың жанынан сахна орнатылған, онда жергілікті өнерпаздар театрландырылған қойылымдар арқылы сұрапыл соғыстың қым қиғаш сәттерін көрсетіп жатыр. Соғыс алдындағы сәттерден де көріністер қойылуда. Ал бүгінгі мерекелік шара кешке дейін жалғасады. Онда майдан әндерімен патриоттық әндер орындалатын болады. Марал, Тараздағы мерам туралы қысқаша ақпар осындай. Мен тізгінді өзіңе қайтарам. Рахмет, келей эфирде болған әріптесім Руслан Бақытбекұлы.